Тек алға жүзуді білетін балық секілді бағада бұрынғыдан бетер бағынбай барат. Әсіресе жұрт көп тұтынатын тауарлардың бағасы күн сайын көтерілуде. Мысалға қант бағасы, тосап мезгілі басталысымен қымбаттайтын қант бағасы қашан тұрақталады екен. Ырыққа көнбейтін нарық қашанғы құтыла бермек. Болашаққа болжамғандай әріптесін Диана Орынбасар баға бағамын көріп қайтқан еді. Сюжет көрейік. Я қара базарда құмшекер бағасы бағынбай барады. Осыдан бірер ай бұрын келісі 240-250 теңгеге пұлдаған саудагерлер бүгінде бір келі құмшекерді 310 теңгеге бағалап отыр. Саудагерлердің айтуынша, бұл бағаның құбылына біздер кінәлі емеспіз дейді. Көтерме бағамен алғанның өзінде 50 теңге ғана қосып сатамыз дейді. Қант қабыл 7200 теңгеден алып отырмыз біз өзіміз. Үстіне 50 теңгеден қосып сатамыз бір қапқа. Арзан болса арзан аласын, үстіне тағы сол 50 теңгені 100 теңгені қойып сата бересің. Базар деген алып сатады ғой. Ол негізі бағасын төмендету үшін, мысалы, үкіметтің өз бір шарасын көру керек. Құмшекер бағасының қымбаттауы кеше ғана пайда болған үрдіс емес, яғни тосап мезгілі басталысымен бағаның қымбаттауы көзге де көңілге де үйреніп қалды десек әбден болады. Жалпы қала тұрғындарының бағаның ырқына көнбеуіне көзқарастары қалай, білге білейік. Негізі дұрыс емес деп ойлаймын, бұл халыққа өте қиын қазір кезде. Қымбат қант, өте қымбат болып тұр. Бәрі қымбат қой, қазір мен пәленбай 50 мың айлығын алып келді, қымбат. Мен алып отқан жоқпын, пока қымбат. Сатып отқан жоқпын қант. Я, тұрғындардың ойын естідік. Жалпы бағаның тұрақтылығы қашан орындалмақ? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын жауапты маманға қойған едік. Бұлай деп жауап қайтты. Бүгінгі бізден одан ары жоғарылайды деген болжамдар жасалынған жоқ. Қант өндірісі, бізде қант қызылшасын егін көлемі бәрі жылдағы деңгейде 5000 гектардан астам қант қызылшасы егілді биыл жылғы өнімнен. Ресейдегі өндірісте қалыпты жағдайына келеді деген болжамдар жасалынды. Енді күздің қыркүйек және қазан айларында нақтыланатын болады қанттағы жағдай. Я, жауапты басшының жауабын тыңдадық. Алдағы уақытта баға көтерілмейтін секілді. Дегенмен бұл тек қана болжам ғана. Қанттың тұрақты бағасы қашан орнатыларда белгісіз. Диана Орынбасар, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.